Кыргызстанда кайтыс болган эки науқас туберкулезге қарсы қазақстандық препаратты қолданбаған. Алматыда баспасөз маслихатын өткізген препарат авторлары көрші елдің бас прокуратурасының шешімі шындыққа жанаспайды деп отыр. Дәрі қазақстандық инфекцияға қарсы препараттардың ғылыми орталығы акционерлік қоғамның басшылығымен жасалуда. Жоба жетекшісі академик Марат Құлмановтың түсіндіруінше, ФСБР Кыргызстанда 2014 жылдан бастап клиникалық зерттеуден өте бастаған. Осы уақыт аралығында зерттеуге өкпе ауруына шалдыққан 70 қырғыз азаматы қатысқан. Олардың арасында бірде-бір өлім жағдайы тіркелген жоқ, дейді академик. Ол тіпті екі науқас туберкулездің асқынуынан қайтыс болды деген қырғызстандық дәрігерлердің медициналық қорытындысын да оқып берді. Науқастар қазақстандық препараттан қайтыс болды дегенге қырғыз елінің журналисі Евгений Буськов та күмәнмен қарап отыр. Оның асыл жемісі кермеді. Содан кетті. Екеуі де содан кетті. Біздің оған түк қатысымыз жоқ. Тексеріп қарағанымызда ол аурулар ішпепті бұны. Ішпепті. Бұл дәрін ішпеген болса, ол қалай қайтыс болып кетеді? Ни о каком заключении. Марқұмдарға сот медициналық сараптама немесе патологиялық анатомиялық зерттеу жасалмаған. Сондықтан науқастар осы препараттан қайтыс болды деп кесіп айту қиын.